17 қараша халықаралық студенттер күні. Прагада 1939 жылы 17 қарашада неміс фашист басқыншылары атып өлтірген чех патриот студенттерін мәңгі есте қалдыру құрметіне Прагада 1946 жылы өткен дүниежүзілік студенттер конгресінде бекітілді. Мемлекеттік мерам Чехияда азаттық пен демократия үшін күрес күні. 1939 жылы осы күні чех студенттері нацистік басқыншылыққа қарсы наразылық көрсетіп, 1989 жылы дәл осы күні коммунистік режимге қарсы наразылық танытқан. Есте қалар оқиғалар. 1837 жылы 17-24 қараша күндері Исатай мен Махамбет бастаған көтерілісшілер Жақұста хан жасағымен шайқасты. 2007 жылы Алматыда сазгер Бақытжан Байқадамов шығармаларының мерейтойлық аудио CD альбомының тұсаукесері болды. 1940 жылы ғалым, тарихшы, археолог, тарих ғылымдарының докторы, профессор, Қазақстан Республикасы ұлттық ғылым академиясының академигі, Берлиндегі неміс археологиялық институтының корреспондент мүшесі, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген ғылым және техника қайраткері Карл Байпақов дүниеге келді. Алматы облысы Талғар қаласында туған, Ленинград мемлекеттік университетін бітірген. 1963-1989 жылдары Қазақ КСР ғылым академиясы Шохан Уәлиханов атындағы тарих, археология және этнография институтының аспиранты, ғылыми қызметкері, аға ғылыми қызметкері, бөлім меңгерушісі, директордың орынбасары болды. 1991 жылдың қыркүйек айынан Әлкей Марғұлан атындағы археология институтының директоры қызметтерін атқарды. 1944 жылы физика-математика ғылымдарының доктор профессор, Халықаралық ғылымдар академиясының Қазақстан Республикасы жаратылыстану ғылымдар академиясының академигі Серік Көмек дүниеге келді. Жамбыл қаласында туған, Ташкент мемлекеттік университетін, КСРО ғылым академиясы, Ленинград физика-техникалық институтының аспирантурасын бітірген, Ташкент мемлекеттік университетінің ассистенті болып жұмыс істеген. 1998-2002 жылдары Алматы мемлекеттік университеті теориялық физика кафедрасының меңгерушісі, Шығыс Қазақстан мемлекеттік университетінің проректоры, Алматы технологиялық университеті жоғары математика және жалпы физика кафедрасының меңгерушісі қызметтерін атқарған. 1966 жылы француз киноактрисасы және режиссері Софи Марсо дүниеге келді. 1973 жылы шахматшы, гроссмейстер халықаралық дәрежедегі спорт шебері Мұртаз Қажығалиев дүниеге келді. Батыс Қазақстан облысы Орал қаласында туған, облыс орталығындағы 40-шы орта мектепті бітірген, халықаралық Қайнар университетін бітірген. Ол 8 жасынан шахматпен айналыса бастаған. 1988 жылы 16 жасқа дейінгі жасөспірімдер арасында, 1993 жылы 26 жасқа дейінгі жастар арасында республика чемпионы атанды. 1997 жылы Аргентинадағы жастар арасындағы әлем чемпионатының күміс жүлдегері, Швейцарияда өткен әлем чемпионатының қола жүлдегері. 1998 жыл Элиста қаласында 33-ші дүниежүзілік шахмат олимпиадасы кезінде FIDE конгресінде оған ресми түрде халықаралық гроссмейстер атағы берілді.